қазір біздің еліміздегі ең проблемный сұрақ болып тұрған Қазақстанда атом электростанциясы керек па, керек емес пе? Осы жерде бір нәрсе айтқым келеді. Айналайындар, осы атом электростанциясын қолдап жүрген азаматтар, осы атом электростанциясы салынса, біздің елімізде наука, яғни ғылым дамиды дейді. Ғылым қалай дамиды? Атом электростанциясының басты мақсаты ол электр қуат, яғни электричествомен қамтамасыз ету. Француздар болсын, қытайлар болсын, орыстар болсын, қайсы атом электростанциясы салса да, олар келет, электростанцияны салат, іске қосат, соң бізге Қазақстанға айтады, міне мынаны ары қарай жалғастыра беріңдер дейді. Сынып қалса бір жері, міне мынандай телефонмен хабарласасыңдар, осындай телефон бойынша біздің мамандар келет, жөндейді, запчастьін осындай жерден аласыңдар дейді. Бұл қайдағы ғылымның дамуы? Атомный электростанция деген ол научно-исследовательский институт емес қой, науканы дамытатындай. 30 жыл бойы Қазақстанда институт ядерной физики науканы дамытамады. Сонда какой-то бір атомный электростанция салса, наука дамып кетеді деп ойлаймыз ба не? Және де келесі тағы бір сұрақ, атом электростанция салынса, Қазақстанда жаңа технологиялар дамиды дейді. Мен түсінбедім, атом электростанциясын келет, орыс болсын, қытай болсын, қайсы болмасын, салат, іске қосат, кетеді, олар бізге үйретпейді, міне мынаны былай салу керек, мынаны былай жөндеу керек деп. Олар өйткені ары қарай соның обслуживаниясы үшін тағы ақша алады бізден, соның запчастьтары үшін тағы ақша алады. Ертең бір нәрсе сынық қалса, бір нәрсе дұрыс істемей қалса, біз сол салған мемлекеттің мамандарын ақшаға шақырамыз, олар келіп бізге жөндеп береді. Сондықтан да қайдағы жаңа технология, ағайын? Мен осы нәрселер түсінбедім. Егер сіздер осы сұрақтардың жауабын білсеңіздер, атом электростанциясы науканы қалай дамытады, атом электростанциясы технологияны қалай дамытады, осы сұрақтардың жауабын білсеңіздер, комментарийға жаза кетіңіздер, шағайын, біліп жүрейін. Армысың қазақ елі? Мен мынау Назарбаев билігінің қолынан жуынды ішіп жүрген біздің мынау депутат сымақтарға сұрақтарым бар еді. Мынау жаңағы Мақсат Толықбай, Ермұрат Бәпи, Ринат Зайытов бастаған, енді ойдағырды айтқанда 100% ғой, енді бірлі жарым бар шығар елді ойлайтын адамдарды ол жерде. Сендер АЭС салу керек дейсіңдер, электр тоғы жетіспейді дейсіңдер. Сендер не Қазақстанның барлық өңіріне не завод фабриканы толтырып салып бастап беріңдер, тоғы жетісе алмайтындай. Ал енді атом электростанциясын салған күндеді уран кен орындарының барлығы сатылып кетті. Орыстың қолында ең үлкен Будённовск, онда саттыңдар. Әлемдегі ең үлкен кен орны уранның. Оны байытатын технологияң жоқ. Оны жаңағы станцияны салып алып, сосын орыстың аузына қарап отырасыңдар ма? Жоғалды сендердің сирақтарың жаға ма атом электростанциясына? Отыз үш жыл тәуелсіздігіміздің ішінде елімізде бірде бір ТЭЦ салынған жоқ. Салынса Астанада салынған шығар біреу, екіншісі де бітті ма бітпеді ма құдай біледі. Ал енді қай өңірдің ТЭЦ-іне барсаң да іріп шіріп жатыр, барлығы ескі. Әйтеуір амалдап текущий ремонт жасайды, капитальный ремонт жасайды, онда ұрлап жырлап жүріп әйтеуір істейді. Сөйтіп күнін көріп жатыр, жылда қалалар қатады. Неге ондай нәрселерді айтпайсыңдар? Мынау Шарлапаев деген 2019 жылы келді, арада 2 жыл өтті ме өтпеді ме министр болды. Оның қабылдайтын заңдарының барлығы халыққа қарсы заң. Бұл өзі халыққа жанашитын адам ба жоқ ба? Ал енді бүйтіп қарап отырсаң, бұл Шарлапаев Путиннің Қазақстандағы интересін қорғаушы адам. Егер шындап келсең, тексеріп көріңдерші, бұны азаматты қай елдік екенін көресіңдер. Айналып келіп атом электростанциясын салу керек дейсіңдер. Қазақтың жерінде 580 жарылыс болған атом бомбасынан. Оны кім жарды? Сонда елге сендер осындай сенім білдіріп
отырсыңдар. Енді сенім білдіріп отқан жоқсыңдар. Сендер негізі қорқып отырсыңдар ғой, уже бұл Тоқаев Путиннің губернаторы болып кетті ол, сөзің ашығын айтқанда. Ал енді мынау Кавказ халықтарында мақал бар. Есекке дейді, алтыннан ер тұрман салсаң да тұлпар болмайды дейді. Мына сендер депутаттар соның кебінін киіп отырсыңдар, кім екендерін көрсетіп. Бір халыққа жан ашитын заң қабылдамайсыңдар. Барлығы әшейін өтірік сөз. Іс жүзінде ештеңе жоқ, нәтиже. Алтыншы қазан Құда қаласа референдум. Барамыз, дауыс береміз. О халықтың 99% қарсы, шындап келгенде. Сосын көреміз ән, не болатын. Ал бірақ енді бұл жолы оңбайсыңдар. Құрметті қазақтар, АЕС туралы әңгімені нағып тез арада алтысына қойып, жан таласып референдум жасап жатыр деп маған сұрақтар қойылып жатыр. Енді осы сұраққа мен шамам келгенше жауап беріп кетейін. Біріншіден, референдумды жан таласып АЕС-ті қойып жатқаны бұл бұрыннан халқымыздың құлағы үйреніп келе жатқан әңгіме болатын. АЕС анда саламыз, мында саламыз деп. Бұл құлаққа жағымды. Екінші, қазір жан таласып аяқ астынан осы мәселені шешу осыдан бір 2-3 ай бұрын Путиннің келіп кеткенінен басталды. Путин келіп кеткенде АЕС салу мәселесін қозғай қой дегенге мен сенбеймін. Менің ойымша, біздің президентіміз Тоқаевтан жәрдем сұраған деген ойға кеп отырмын. Себебі Украина соғысына қатысты Ресейдің жағдайы санкциялармен әбден құлдырап, жағдайлары біраз қиындыққа барып тұр. Ия, келісеміз, Ресей әлі күнге дейін жыланды жеті рет кессеңде жаны қалады дейді ғой. Сосықылды мықты держава ретінде әлі біраз қауқары бар. Бірақ мына санкцияларға байланысты қатты кризистер көрініп отыр. Соған байланысты АЕС-ті сылтауратып, біз өзіміз санкцияға түсіп қалмас үшін, менің ойымша, қазір АЕС-ті референдумда сіздер қолдап жерсеңіздер, бірдеме ғып салуға болады деп, сол 20-30 миллиард ақшаны Ресейге көмекке береді. Бас кезінде береді тағы сол қару жарақ анауына сатып алу мақсатында. Санкцияға түспес үшін ойлары біз Ресейге АЕС салдырғалы жатырмыз деген сылтауғаны болатын сықылды. Біріншіден, қазір Ресейге АЕС-ті тездетіп біздің мемлекетте салу маңызды емес, маңызды жан-жақтан ақша көмек қаржы тарту. Сол ғана маңызды болып тұрған сықылды. Егер сіздер ертең дауыс берсеңіздер АЕС салуға рұқсат ретінде, естеріңізде болсын, сіздер Украинаға қарсы соғысқа да қолдаған болып, дауыс берген болып есептелесіздер деп ойлаймын. Сол үшін біреудің қанын мойнымызға алмай-ақ қояйық. Обал болмасын. Және шамамыз келгенше бір ауыздан референдумға барып, қарсымыз деген дауыс берейік. Мен Асан Смағұл, Алматы қаласынан.